Иесін сыйлағанның итіне сүйек таста. Тіріде сыйласпаған, өліде жыласпайды. Көңілдегі сырды көз білдіреді. Қазаны басқаның қайғысы басқа. Өз жұртың күншіл, нағашы жұртың сыншыл, қайын жұртың міншіл келеді. Келінің жаман болса, балаңнан көр, күйеуің жаман болса, қызыңнан көр. Сіз, біз деген жылы сөз ағайынға жарасар. Ат болатын тай саяққа үйір, адам болатын бала қонаққа үйір. Жалғыз түйе бақырауық, жалғыз бала жылауық. Бас екеу болмай, мал екеу болмайды. Қатын алма, қайын ал. Жақсы әйел жаман еркекті ер қылады, жаман еркек жақсы әйелді жер қылады. Табалдырықтан биік тау жоқ. Өз үйім өлең төсегім. Атасыз үй батасыз, анасыз үй панасыз. Балалы үй базар, баласыз үй қу мазар. Ерлі зайыптының ортасына есі кеткен түсер. Екі жақсы қосылса, ай мен күндей жарасар, екі жаман қосылса, ырылдасар, таласар. Келінің қыздай болмас, күйеу ұлыңдай болмас. Жасауы жақсы келіннің күйеуі жуас келеді. Өз жарыңды жаттай күт, жат көрсін де түңілсін, бір-біріңді қадір тұт, жұрт үлгі алып үңілсін. Жаман үйді қонағы басқарар. Жақсы болса алғаның, үйіңнен кісі кетпейді. Жаман болса алғаның, шын досыңда шеттейді. Азансыз молда болса да, қазансыз қатын болмайды. Атың жаман болса, сатып құтыларсың, әйелің жаман болса, қашып құтыларсың. Жан бермек болса да, жар бермек жоқ. Екі сиырың болса, үйіңде айран болар. Екі қатын алғанның үйінде ойран болар. Қарыз алда қатын ал, қатының қалар жаныңда. Ұлың өссе, ұлы жақсымен ауылдас бол, қызың өссе, қызы жақсымен ауылдас бол. Отбасы сәні сыйластық, достың сәні қимастық. Ұлдың ұяты әкеге, қыздың ұяты шешеге. Жалғыз ағаш үй болмас, жалғыз жігіт би болмас. Жасы кіші ініні ақылы артса аға тұт. Жасы үлкен ағаны жақсы сыйлап жаға тұт. Ата көрген оқ жонар, ана көрген тон пішер. Отбасынан бас кетсе, қазаннан ас кетеді. Әдепсіз бала ауыздықсыз атпен тең. Ақылы бар қария жазып қойған хатпен тең. Өзіңнен тумай ұл болмас, сатып алмай құл болмас. Ата-ананың ақылы қазулы қара жолмен тең. Әкесі тұрып ұлы сөйлегеннен без, шешесі тұрып қызы сөйлегеннен без. Жақсы қатын алсаңыз, ерін жөнге көндірер. Алғаның жаман жолықса, жамандығын білдірер, ер қадірін кетірер. Қиналғанда демейтін, қуат берер отбасың. Қуанғанда бір болып, шуақ берер отбасың. Шаттығыңды асырып, қуантатын отбасың. Жығылып сен сүрінсең, тіреу болар отбасың. Қыста жылу беретін қорғанышың отбасың. Жазда беріп көлеңке, самал болар отбасың. Ата-бабасын сыйламау азғындықтың айқын белгісі. Атасынан ақыл алса, тентек ұл да жөнделер. Жақсының басына іс түссе, отбасына білдірмейді. Жаманның басына іс түссе, отбасын күлдірмейді. Қарындасқа бұрмағанның қары сынсын. Інісі бардың тынысы бар, ағасы бардың жағасы бар. Төркін десе қыз төзбейді, көкпек десе түйе төзбейді. Ананың көңілі балада, баланың көңілі далада. Балаға пышақ бермесең, бір жылар, берсең екі жылар. Қонақ асыңа емес, қабақ қасыңа риза. Бауыр шырын бас тәтті, ағайынмен ішкен ас тәтті. Аңқылдақ айналайын ағаларым, сағынсам іздеп барар паналарым. Ініңе ізіңдегі қарап жүр деп, қалдырған өздеріңді балаларым. Құрметті оқырман, видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып, арнамызға тіркеліп алуды ұмытпаңыз.